Телеэфирдегі хабарымызды жалғастырамыз, қадірлі көрермен. Төрімізге келіп жайғасқан мәртебелі меймандарымыз бар, таныс болыңыздар. Бизнес старт жастар кәсіпкерлік орталығының жетекшісі Жанарыс Түбекбаев және Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің студенттері Темірлан Әбжанов және Әбекен Айбек. Қадірлі көрермен, естеріңізге сала кетейік, жуырда ғана Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің студенттерінен құралған арнайы топ Нұр Сұлтан қаласында өткен республикалық байқауда топ жарып, бас жүлдені иеленген болатын. Дәл қазір біздің студия қонақтарына қоятын сауалдарыңыз болса, оңтайлы сәтті пайдалануларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. 27-90-20, қала коды 72-42 байланыс телефоны сіздер үшін қызмет көрсетеді. Бағдарламамен етене болыңыздар, біз сіздердің қоңырауларыңыз күтеміз. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Алдымен енді сұхбатымызды бастамас бұрын, сіздерді мынау үлкен жетістіктеріңізбен, жеңістеріңізбен құттықтаймыз. Әрине, бұл көп жылғы еңбектің нәтижесі деп білеміз. Себебі Нұр Сұлтан қаласында болған осы республикалық үлкен байқауда біздің елімізден жинақталған мынау білімді, талапты, мақсатшыл жастардан жинақталған командалар арасынан топ жарып отырсыздар. Әрине, командалардың саны аз емес, олар 40-қа жуық болған екен. Жалпы енді Жанарыс, бұл байқау туралы өзің толыққанды айтып өтсең, байқау қалай өтті жалпы? Жоспарға сай болды ма? Өте керемет байқау болды. 17-18 маусым күндері Астана қаласында Қазақстан студенттер альянсы ұйымы екі министрлікпен бірігіп, білім беру министрлігімен және де ақпараттық және қоғамдық дамыту министрлігі екеуі бірігіп осындай АСК хакатон өткізген болатын. Хакатонның негізгі мақсаты қазіргі таңда мектеп бітіріп жатқан түлектерге арнайлап солардың оқуға түсу процесі оңтайлы, жеңіл болу үшін мобильді қосымшаны шығару. Мобильді қосымша арқылы олар өз мамандығын дұрыс таңдап және де оқу орнын дұрыс таңдауын септігін тигізу болатын. Баста ол байқаудың жүлде қоры 1,5 миллион болатын тұғын. Бірақтан да осы салаға әуесқой G-Park деген спонсорлық компания бар. Құрылыс компаниясы. Соларда қосымша өз атынан жүлде қорын шығарып, жүлде қоры 3 миллионға дейін үлкейді. Осы байқауға 40-тан астам команда қатысты. Университеттің командалары бар, тағы да жеке разработчиктер командалары бар. Солардың арасында енді жалпы презентация жасап, 2 күн бойы өтті хакатон. Біздің жастарымыз 2 күн түнеп, Астана IT университетінің ішінде түнімен жұмыс жасап, өздерінің идеяларын және де бастапқы прототиптерін көрсеткен болатын. Сол прототиптердің арасында осы идеология жағынан, жалпы ішкі инструменттер жағынан ең жақсы көрсетілген біздің жоба болатын, біздің студенттердің жобасы болатын. Себебі оның ішінде жалғыз ғана университет туралы ғана ақпарат емес, сонымен қатар осы өңірлерде жұмыс орын саны, қандай мамандық көп сұранысқа ие және де жалпы оқушылардың психологиялық тесттері орналасады ішінде. Өзінің қандай пәнге бейімді және қандай мамандыққа бейімді болып келеді, соны анықтауға мүмкіндік беретін ішінде қосымшалар болады. Енді біздің аймағымыздың атынан, университет атынан қатысқан студенттердің саны қанша? Мәселен, енді өздеріңіз жасақтап отқан топтың құрамындағы жандар туралы да айта кетейік. Енді белгілі бір себептерге байланысты қазір тікелей эфирдің төрінен табылмай отыр. Темірлан, Айбек. Қайырлы күн. Бүгін бізде негізі барған кезде топта тағы да 2 адам болған. Олар Қажымұрат Қалымжан мен Елішбек Айдос. Елішбек Айдос веб-дизайнер болып табылады. Біздің университетті осы жылы бітірді. Сол жақта бізбен бірге приложениенің веб-дизайнын жасады. Яғни оның келбетін, цвет және де инструменттердің түрлерінің бейімделуімен айналысқан. Қажымұрат Қалымжан дәл сол, ол да разработчик болып табылады, әзірлеуші болып. Ол приложениенің ішкі кодын жазды, Айбекпен бірге айналысқан. Айбек, енді қай елдің, қай облыстың негізгі студенттерінен құралған команда біздің Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің студенттеріне басты қарсылас болды деп айта аламыз? Қай командадан іштей түйсік болды, осылардың жобасы мықты болып кетеді-ау деген сияқты? Біз 2 команда болды, мықты тұрған бізден. Бірінші сол Астана IT университеті бар, сол жақта бір команда бар, бір қыздан құралған. Солар негізі әдемі выступать етті, содан кейін тағы бір орыс команда бар. Қалай білмеймін, бірақтан приложениелері әдемі болды, негізінде әдемі болды. Бірақтан біздің дизайнымыз оларға қарағанда мықтырақ болғандықтан біз таңдады деп ойлаймын.
Жанар, сенді біз білеміз, осы көптеген жылдардан бері Қорқыт ататындағы Қызылорда университеті бірқатар талантты, талапты, өнерлі жастарды түлеп ұшырып жүр. Жалпы енді осы тұрғыда мынадай сауал туындайды. Мынау команда жасақталған кезде өзіңіз жетекші ретінде осы факультетте осындай мынау IT саласына жақын маман бар еді деп өздеріңіз топтастырдыңыздар ма? Әлде бұл кісілерді достық бір көзқарас, бір бағыт топтастырып отыр ма? Негізі бұл жігіттермен біраз уақыт жұмыс жасап келеміз. Мысалы, Темірланмен уже екінші жыл осы жобалардың саласында өзім көрсетіп жүрген. Айбек осы жылы қосылды біздің университетке. Бұл да бұл уақытқа дейін ойын жасау саласында өзім көрсеткен жігіт. Негізінде Ғалымжан екеуі бұрыннан проектпен айналысады, и бізбен де байланысқан сол тек қана байқаудың аясында емес, осы уақытқа дейін жұмыс істеп келеді бізбен. Біз енді бір жобалық ұсыныс болған кезде біз максималды түрде мықты болатын команда жасақтамыз келеді. Өткені ресурстар шектеулі, уақыт та шектеулі, сол себепті осы жігіттерді мен ойымша топ жарады деп есептедім да, и солай біз команда құрып давайте қатысайық деп солай өтінім тастады жігіттер. Республикалық байқауда бір белгілі бір қиындықтар болды ма? Мәселен пәленше деген баланы ала келу салу керек еді, осы бағытта ол жақсы деген сияқты. Негізінде біз команда құрған кезде Құдайға шүкір 4 адамға дейін қосуға рұқсат етілген болатын. Біз 4 адамды әркімді өз бағыты бойынша апарған болатынбыз. Соған осы жақсы шешім болды. Сонымен қатар біз Нұрбол, Нұржанұлы Нұрбол деген студентіміз бар, оны арнайлы спикер қылып шақырдық. Өткені дауысының ырғағы, халықтың алдында сөйлеу таланты барды. И сол себепті соны жоба қорғауға шақырған болатынбыз. Ол жерде сізге тақырыпты содан кейін тапсырмаларды алдын ала бермейді. Сіз ояққа жиналасыз, бәрін залға орналастырғаннан кейін, жұмыс істеу құрылғыларын бергеннен кейін сізге там 24 сағат уақыт береді. Сол кезде ғана тапсырманы береді. Сол тапсырманы алған кезде, бастапқы кезекте ешқандай мәселе көрген жоқ. Өткені осы уақытқа дейін біздің білетін сала университет жұмыс істегесін, енді біз жастарды университетке қалай түсіру керек, қалай университет таңдау керек, ол саланы жақсы меңгерген атамбыз ғой жалпы. Сол себепті енді бір қиындық болған шарт, ол компиляция дейді. Компиляциядан шамалы проблема болды ә бізде. В остальном бәрі жақсы болды. Байқауға дайындық кезінде, мынау жобаны әзірлеу кезінде Қорқыт ататындағы Қызылорда университетіндегі ғалымдармен, доценттермен, профессорлармен бірлесіп жұмыстар атқарылды ма? Бұл жерде бізге үлкен көмек көрсеткен Оразмахан Жандос Шынжырбайұлы біздің университетіміздің рекрутинг орталығының жетекшісі. Ол маман өзі негізгі оқушылардың талапкерге қандай ақпарат қажет, соның барлығын білетін маман. Біз сонымен көп консультациялық кезеңдерді өткіздік. Өткені ол қандай университетке қандай мамандықтар бар, мамандықтардың коды қандай, андай группа бар ғой, 4 мамандықтан таңдайтын, соны қалай таңдау керек, соның барлығын өзі жетік меңгерген, и сол кезде бізге консультация беріп отты проект жасайтын кезде. Қазір де соны жалғастырып отыр. Сонымен қатар жалпы хакатонда мына еңбек кезет мамандары да қосылды. Ол өздерінің атына осы өңірлердегі жұмыс орындарының несін берді. Доступ, API мүмкіндігін бер. Яғни жастар осылай біздің приложение арқылы еңбек кезеттің данныйларын алуға мүмкіндігі болады. Соған да үлкен алғысымызды айтамыз. Жалпы Қазақстан студенттер альянсының ұйымдастырушыларына, басшылығына алғысымызды айтамыз. Өткені бұл мәселе бұрыннан келе жатқан мәселе. Қазір нарыққа қарасақ көптеген оқушылар 11-ші класты бітіре тұра уже ЕНТ тапсырып болғаннан кейін қандай мамандыққа түсетінін білмейді. Негізінде жақсы маман шығару үшін, экономиканы дамыту үшін алдымен адами капитал дамыту керек, бірақ адами капитал дамыту үшін мен ойымша адам өзі кім болғысы келеді осы заманда, соны анықтау керек. Өкінішке орай бізде профориентация дейді, мына мектеп жасынан басталу керек та, тек қана талапкер болған кезде емес. Темірлан Айбек, жалпы енді мобильді қосымшаның өзге де ерекшеліктері туралы айтсақ, бұл қосымша қанша уақыт әзірленді? Негізінде басында бізге тапсырманы берген кезде 24 сағатта біз бітірдік, сосын финалға өттік. Финалда тағы да осыны доработай дейді, жаңағы дамытыңдар деген секілді айтты, сосын біз соны дамыттық, сосын сол күннің кешкесіне финалда көрсеттік соны питчингті. Сосын бізді марапаттады. Иә, 3 миллион теңге қаржылай қолдау беріліп отыр әрине
аз ақша емес, тиісті жерге жұмсаса, өзінің мақсатына қарай жұмсаса, үлкен пайдалы жақтарын тигізуі мүмкін. Жанар, сенді өзіңізден сұрайын, бұл қомақты қаржы осы жобаны әрі қарай жетілдіруге жұмсалатын болады ма, әлде жаңаша бір бастаманы ойлап жатсыздар ма қазір? Негізінде 3 миллион теңге бұндай деңгейдегі қосымшаларға аса көп қаражат деп айта алмаймын. Өйткені нарықтағы ұсыныстар одан да көп бюджет талап етеді. Бірақ студенттер үшін бастама, енді бастап келе жатқан жастар үшін бұл үлкен көмек. Енді қаражат біріншіден қай жаққа жұмсалатын деген сұраққа жауап беретін болсақ, ең алғашқымен ол шығындарды өтеу керек. Сол приложениенің разработкасының гонорары бар, дизайнның гонорары бар, содан кейін оның құрал жабдықтар бар, өткен приложениені жақсы құралда жазылу керек. Хостинг бар, сосын Play Market App Store-ға салуының қаражаттары бар. Сонымен қатар, соның бәрін есепте келе, соңында бір кішкене ақша қалатын шығар, біз нақты айта алмаймыз қанша кететін жалпы. Кішкене ақша кеткен жағдайда, мен ойымша студенттер өздеріне алады енді гонорар қылып, басқа не істейді. Бұл гонорар есебінде алғанның өзінде де жігіттерге жақсы қолдау болады деп есептеймін, өйткені олар ақылы түрде оқиды. Ақылы түрде өзінің оқуын өтеуге, сонымен қатар қосымша өзінің құрал жабдығы алуға. Өйткені IT саласының маманына құрал жабдық бермесең, жақсы ноутбук болмаса, жақсы компьютер бермесең, оны ештеңе істей алмайды. Ойында қанша идея болғанмен де, оған құрал саймандар керек. Құрал саймандарға кетеді негізі. Құрал саймандар енді қазір жеткілікті ме, Қорқыт ататында Қызылорда мемлекеттік Қызылорда университетінің базасында? Енді базасында жеткілікті. Бізде қазір Open Space ашылды жаңадан. Осы айтишниктерге арнап 12 ноутбук қойдық. Мықты арнайы кодпен айналысатында, разработкалармен айналысатын жігіттерге. Сонымен қатар 5-ші оқу ғимаратында да лабораториялар бар. Жігіттердің өздерінің кафедрасында. Осы Қоңырбаев Нұрбек мырза да көмектесіп жатыр құрал жабдықтармен. Сонымен қатар біздің инкубаторда да бар. Мықты компьютерлерді жинап қойғанбыз өзіміз. Жастар келіп, осы уақытында бізге келіп жұмыс істейтіндей. Қазір нешінші курста оқып жатырсыздар? Темірлан, Айбек, жалпы қай мамандық бойынша? Мен де логистика мамандығы бойынша 3-ші курсқа көшіп жатырмын. Мен ВТП мамандығы бойынша, IT мамандығы бойынша 4-ші курсқа өттім. Енді жаңа оқу жылына санаулы күндер қалды ғой. Дайындық қалай қазір? Жақсы. Дайындық, иә. Бізде оқу жылы басталмай жатып, қайтадан неге бизнес школаға кетіп бара жатырмыз. Энатус командасымен бірге. Сол жақта. Мынау енді жалпы осы болашақ талапкерлер үшін өте бір тиімді жобаны жүзеге асырып отырсыздар. Бұл мобильді қосымшаны енді алдағы уақытта мынау ата-аналар қауымы еркін түрде мынау әлемдік үлкен іздеу бағдарламалары арқылы таба алады ма? Play Market, App Store деген сияқты қосымшалар арқылы. Иә. Қосымша еркін түрде App Store-да, Play Market-те тегін доступта болады. Сонымен қатар мына студенттер альянсының сайты арқылы және министрліктің сайты арқылы оны жүктеп алуға мүмкіндік болады алдағы уақытта. Енді жаһандану заманы болғандықтан кез келген біз өзімізге қажетті бағдарламаны іздеген кезімізде бірнеше нұсқасын ұсынып береді. Олардың бір бірінен белгілі бір артықшылықтары, ерекшеліктері бар, яғни аналогтары жетеді. Сіздер әзірлеп тапқан мобильді қосымшаның қазір біздің еліміздің нарығында, біздің еліміз бойынша аналогы бар ма қазір? Қосымша ретінде жасалған аналық мен таба алмадым. Осы уақытқа дейін іздедім. Сол себепті министрлік осы мәселені көтеріп отыр. Сол аналық болмаған себебімен. Ресей Федерациясының жасалған аналықтар бар. Бұл енді айта кетерліктей біздің білім саласына вообще келмейді. Сонымен қатар ана сайттың атын Дарын онлайн сайты бар. Бірақ ол енді сайт. Ол жақта бізден функционал сәл ерекшелеу болады. Джо.кз бар. Джо.кз бар тоже. Ол да бірақ сайт жеке сайттар. Сосын ол екі сайттың ішінде мен білуімше тегін доступ кейбір нелерге, кейбір функционалдарға берілмеген. Мысалы, ояқта профориентациялық тест дейді оны. Бейімдікті білу үшін қаражат төлеу керек. Ал бұл жақта тегін болады. Но енді облыс атынан қатысқан команданың құрамындағы студенттердің әрқайсысының мамандықтары әртүрлі екен. Осы тұрғыда енді олардың IT мүмкіндіктері қалай жетілдіріліп жатыр қазір? Негізінде біз IT саласы туралы айтатын болсақ, IT саласында жақсы маман болу үшін IT мамандығында оқу керек деген мен ойымша үлкен қателік. Мен өзім қаржы саласында оқыдым, қаржыгермін мамандығым бойынша. Бірақ
уақыт өте келе, сол жобаларым айналса келе, мен өзімді IT саласында менеджер ретінде танып отырмын осы тұрғанда. Өткені жаһандануының заманында қарап отырсаң, IT мамандығы ол кез келген қосымша мамандықтың қасында жүреді. Сен химик бол, там темірлан сияқты логистик бол, е, логист. Сен бәрібір IT саласын білуің керексің. И сол қызығушылық артып бара жатса, балдарды сөйтіп алып кетіп отыр ол қызығушылық. Сен ары қарай дами бересің. И мықты IT маман болып, сен дипломың болмаса да мықты маман болып аласың да. Еліңе, халқыңа тиімді осындай мобильді қосымшаларды әзірлеп жүрген жастарға қазір қандай қолдаулар қажет деп ойлайсыздар? Өздеріңіз Темірлан Айбек мәселенінде біз қазір ақылды қала деген үлкен бір бастаманы қолға алдық қой. Бұл тұрғыда сіздерге қандай қолдау қажет қазір? Негізі мобильді қосымша жасайтын адам болса, ол кезде ол қызығу керек ең бірінші. Мобильді қосымша жасауға, код жазуға қызығу керек. Қызықпаса біреу заставить етсе, ол кезде оны дакан алып бармайды ол приложениені. Қызықса сосын YouTube-тан көрсін, мысалы 40 видеоуроктар бар. Мысалы только жаңағы университеттің білім беруіне қарамай, мысалы жан жақты іздену керек, YouTube-тан көру керек, тағы басқа Google-дардан көру керек деген секілді. Жанар, сенді бәріміз білеміз. Жасырмай қояйық. Осы бірнеше апталар бұрын біздің аймағымызға жұмыс сапарымен Бағдат Мусин мырза келген болатын министріміз. Жалпы енді осы біздің еліміздегі, сонымен қатар аймақтағы IT саласында жүрген жастарға қатысты министр үлкен бір сыни пікірін айтты. Осыған қатысты сіздің ойыңыз. Мен сол кездесуге барған кезде менің қойған сұрағыма жауабы ғой. Мен негізі біздің басты проблемамызды айтқанбыз, негізі инкубаторларды республика бойынша ешкім қаржыландырмайды. Бизнес инкубаторлардың бір проблемасы, біз тіке енді Құдайға шүкір біз университеттің ішіндеміз. Университет бізге қамқорлық көрсетті үлкен, біз университеттің бөлігіміз. Бірақ бізден басқа да республика бойынша жұмыс жасайтын жеке бизнес инкубаторлар бар университеттен тыс. И бар, осы республика бойынша әріптестеріміздің бір проблемасы, мәселесі, біз кімге қажет екенімізді білмейміз. Өткені бірде бір министрлік бізді конкретно курировать етпейді. Бірақ осы Бағдат Батырекұлына үлкен алғысымды айтам. Өткен сол мәселені көтерген кезде қаржыландыру бойынша, инфраструктураны дамыту бойынша. Дәл келесі күні азанда маған сол Казинновейшннен звондап, жігіттер, осылай қандай мәселе көтеріп жатсыздар, қандай көмегіміз тигізе аламыз деп, қазіргі таңда жұмыс процесі жүріп кетті. Министрлікке бір қойған сұрағымыз, уже мәселеміз шешіп жатыр. Сол негізі жақсы процес. Енді оның сыни пікірі негізінде мен сұрақты қойған кезде айтқанмын. Бізге шетелдік IT компанияларды қалай әкелуге болады деп. Қызылорда өңіріне. Бәлкім оларға салықтан босатып, сол жағалаудан бір технопарк ашып береміз үлкен. Ташкентте IT парк сияқты. Ол кісі айтуы бойынша негізінде IT компаниялар салықтың босауынуынан экономикалық қолайлы жағдайларға келмейді дейді. Үлкен компаниялар біріншіден адами капиталға келеді дейді. Егер де сіздер Украинадан, Ресей Федерациясынан, Белоруссиядан қазір көп компаниялар көшіп жатыр ғой Қазақстанда. Соларды тартқылағыңыз келсеңіз, біріншіден өздеріңіздің IT саласындағы community, яғни топтастықты жақсы дамытыңыздар деп. Ол үшін ең басты назарда қажет зат ол IT білімі. Ана Айбек айтып кеткендей, IT-шник ол жай идеяны ғана емес, ол жалпы жұмыс процесін білу керек, тілдерді білу керек. И сол тілдерді IT білімін дамытыңдар деді. Бұл енді біз үшін үлкен белес болып тұр. Өйткені қазір облысымызда тек бір ғана IT мектеп жұмыс жасайды, жеке грандмастер деген. Енді соған қосымша біздің университетте кафедралардың базасында тек қана жалпы мамандық ИСА ВТПО-ды беретпей ғана тілдерді де бөлектен нығайтып оқыту керек деген осын сұраныс болып жатыр қазіргі таңда. Вот сол белесті орындау керекпіз. Содан кейін ғана біз үлкен орталықтардың, технопарктардың ашылғанын талап ете аламыз деп айтты министр. Түсінікті. Жалпы Темірлан Айбек, жалпы енді мынау республикалық байқауда мобильді қосымшаның қандай тілдер бойынша жасап шығару міндеті бекітілді. Жалпы енді қазір біз білеміз, мынау елімізде кез келген жаста алып қарайтын болсақ, танып білуге, үйренуге деген ыждағаттылығы өте ерекше жастардың тобы қалыптасып келе жатыр. Осы тұрғыда енді бұл мобильді қосымшаның орыс тілдегі, сонымен қатар ағылшын тіліндегі мүмкіндіктерге қалай болып жатыр қазір? Бізде әзірше тек қана екі тілде жасап жатырмыз. Қазақша, орысша. Сосын
егер де ары қарай дамытам десе, ол министрлікке толықтай біз приложение береміз. Олар ары қарай өздері біледі қалай дамытатын. Министрлік ұсыныс жасаған жағдайда ағылшын тілінде енгізу мүмкін бе? Бар. Түсінікті. Жалпы Жанар, қазіргі таңда мынау өзіңіз жетекшілік етіп отырған орталықтың жаңа жұмыстары, жаңашылдықтары туралы өзіңіз айтып өтсеңіз, аз кем. Құрметті телекөрермендер, осы жылы біздің инкубатор күшейіп жатыр. Жаңа сезонда, жаңа оқу жылында бізде көптеген бағдарламалар болады. Студенттерге арналған, оқушыларға арналған. Соның қатарында бір инкубациялық кезең өткіземіз университеттің ішінде. Бүкіл студенттерден идеяны алып, соларды оқытып, дамытып, қаржы беріп, үлкен жобаларға айналдыратын боламыз, инвесторлардың алдына апаратындай. Сонымен қатар, енді анонс ретінде айтып кетейін, арнайлы оқушылар үшін стартап талапкер бізде байқауы болады. Мектеп жасынан бастап өз жобасын жүзеге асырғысы келетін, кәсіп ашқысы келетін жастарды біз тоже сөйтіп үйретіп, оқытып, менторлармен кездестіріп, оларға енді қаржыландыруды біз сыртқы көзден тартатын боламыз. Өзіміздің артымыздан бере алмаймыз, өкінішке орай. Бірақ инвесторлармен кездестіріп, ең басты приз біздің университетімізге тегін оқуға грант беретін боламыз. Бәрекелді. Инвесторлар енді қаншалықты қолдау білдіруге ниетті? Темірлан, Айбек секілді талапты білімді жастардың осындай үлкен бастамаларына, жобаларына. Енді біз инвесторлармен біраз уақыт жұмыс жасаймыз. Осы 3-ші жыл біздің инвесторлармен, өңірлік инвесторлармен кездесіп жүргенімізге. Шыны керек, аса қатты интерес жоқ инновациялық жобаларға. Өйткені енді көкелеріміз дәстүрлі бизнесте көтерілгесін, оларда дәстүрлі бизнеске ақша құйғысы келеді көп жағдайда. Там құрылыс саласы болсын, там мал шаруашылығы егін болсын. Бірақ оларға көп қызығушылық туындыратын жобалар өзінің саласындағы инновациялық жобалар. Мысалы, ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерге ауыл шаруашылығында инновация, яғни тиімділікті алып келетін жоба всегда қызықтырады. И біз байқаймыз, олар байланыс орнатып жүр. Мынандай не бар, жағдай бар. Бізде Қорықта екі жігіт бар. Немен айналысады? Моделированиемен айналысады. Осындай зданияларды құрады, ше, модельдеп. И осы август айында олар бір строительный компания бар. Астана қаласына келіп, осы жаққа здание салайын деп атқан. Соның нелермен, архитекторлармен жұмыс жасап жатыр қазір. Мен айтқам, осы екі жақсы жігіттер бар еді, дарынды. Жұмысқа аласыз или бір гонорар беріп көресіз деп. Хорошо деп, қазіргі таңда кездесіп жүргізіп жатыр. Именно өзінің саласына көбіне қызығады, ше. Жергілікті кәсіпкерлер бар шығар, қолдау білдіруге дайын. Мәселен, өздеріңіз сияқты жастарды көріп отырмын. Мен де жастық шағымда осындай білімдедім дегенмен енді көптеген бастамаларға, мынау үлкен жетістіктерге жетуіме сол кезеңдерде бір қаржының жетіспеушілігі қол байлау болды. Енді қазір сендерге мүмкіндік бар, мен қолдап жіберемін дейтін кәсіпкерлер де бар, табылатын шығар. Табылады, табылады. Әрине табылады. Осы уақытқа дейін мен де фамилиясын айтып кетейін. Алғыс ретінде жастарды қолдап жүрген үшін Абай Шаннуров, Мұрат Смаилов, сосын Бағдаулет Махашев мырза тоже жақсы көмек беріп жатыр. Сонымен қатар біздің Байқоңырдың жігіті Марат Толыбаев деген жігіт бар, вице-премьер, вице-министр болған кезінде, қазір өзі венчурлық инвестор. Сол кісіде Астанада тұрғанына қарамастан Қызылордан жастары мен жерлестерін деп үлкен қолдау көрсетеді. Сол кісілерге үлкен алғыс айтамыз, осы уақытқа дейін жастарға назар аударып, жақсы қолдау беріп жүргеніне. Мынау енді жоғарыда айтып өттіңіз ғой, енді қазір көптеген ауыл шаруашылығында жұмыс жасайтын кәсіпкерлер сол бағыттағы жобаларға қаржысын құйғысы келеді деп. Осындай әр сала бойынша сұраныс келген жағдайда олардың сұранысын қанағаттандыруға мынау Қорқыт ата атындағы Қызылорда университетінің студенттері, ондағы орталық жастары қаншалықты қазір потенциалы бар? Потенциал жақсы, әрине. Жастарға бастысы сұраныс болса болды. Өйткені бір нақты соңында қаражаты бар, қолдауы бар, нақты сұраныс болса, балдар жасайды оны, неге жасамасқа. Мысал ретінде Мағжан ағамыз, Ералиев Мағжан, өзіңіз білесіз, егін саласында біраз уақыт жұмыс жасады. Сол кісіден бір идея қудыртқан болатынбыз. Сол кісіге айтқан, бізде осылай жастар бар, агродронмен айналысатын деп. Оны всегда қолдауға дайынмын, пожалуйста, келіңдер деп спокойно айтып отырды. Значит, интерес болса,
мүмкіндік те бар деген сөз. Но қалаға, облысқа бір пайдасын тегізетіндей жобалар бар ма? Өздеріңіздің жоспарларыңызда алдағы уақытта жүзеге асыратын, қолға алатын ниетте жүрген. Жалпы сосын, мынау өздеріңіз жасап шығарған мобильді қосымшаның болашағы туралы сұрағым келіп отыр. Енді көптеген әлем елдерінде осындай үлкен қосымшаларды шығарып қана қоймай, оның авторы біреуге патентті сатқаннан кейін де белгілі бір уақыт аралығында автор ретінде қаржы алып отырады ғой. Бұл мүмкіндік бар ма қазір? Енді ары қарай приложение иесі ретінде қаржы алуға мүмкіндік болмайды. Өйткені бұл арнайы тапсырыс, хакатон болғасын, хакатон ол заказ ғой. Конкретін тапсырыс болғасын, енді министрліктің иесінде болады қосымша. Бірақ жігіттер қосымшаны ары қарай бір жыл бойы техникалық тұрақтылығын қамтамасыз етеді да, одан кейін админ панелі болады. АСК-ның адамдарына беріледі, админ панель, яғни приложение, оларға толықтай ішін өзгертуге, ішіне жаңа ақпарат салуға мүмкіндік берілетін болады сол приложение ішінде. Жалпы енді алдағы уақытта да сол приложениенің жаңаруына, яғни әлемдік тілмен айтқанда обновление жасалып тұруына өздеріңізде тікелей атсалысып отырасыздар ма? Техникалық қамтамасыз ету болады алдағы. Түсінікті. Алғыс айтамыз өздеріңізге, алдағы жоспарларыңызға көптеген байқаулардан топ жарып жүре беріңіздер. Асықтарыңыз әрдайым алшысынан түссін. Аман сау болыңыздар. Рахмет.